Елімізде әрбір жетінші отбасы бала сүйуге қауқарсыз. Басты себеп бедеуліктің белең алуында, дейді мамандар. Бірақ жасанды ұрықтандыру арқылы мұның да өз шешімі табылған. Тек оның бағасын кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Сондықтан 2010 жылдан бері мемлекет қолдау көрсетуде. Алайда жыл сайын бөлінетін квота қазақстандықтарға жеткіліксіз. Соның ішінде квота мәселесін айтсақ, мысалы, өйткені барлық адам бірде ақылы жасауға мүмкіндіктері жоқ. Квота мәселесі жылдан жылға көбейіп жатқанменен, биылғы жылға мысалы 900 квота бәрібір ол Қазақстанға аз. Сондықтан бәрібір енді оған да атсалысып жатырмыз, квота алып, квотамен жұмыс істеп жатырмыз биылғы жыл мысалы. Бірақ соған көпшілікке тиімді ету үшін ер мен әйелінің ортасында екі адамға экстракорпоральды ұрықтандыру жасаса, оның тиімді осындай мүмкіндігі көптеген адамға мүмкіндік беретіндей әдістер бар. Десе де квотаға ілігудің де өз талаптары бар. Мәселен, ең бірінші ерлі зайыптылардың эмбрионы дамып жетілуге қауқарлы болуы тиіс. Мейлі аз пайызға болса да, әйтпесе суррогаттың көмегіне жүгінуге тура келеді. Екінші, некесі заңдастырылған Қазақстан азаматтары болуы шарт. Есептелген бұрын баға девальвацияға дейін эконың квотаның бағасы 800 мың теңге болатын. Қазір квотаға бір адамға енді көбірек адамға беру үшін 700 мың теңгедей бір адамға бөлінеді. Бірақ оның басым көпшілігі 500 мың теңгеге дәріге кетіп қалады, өкінішке орай. Дәрі біздің елде қымбат девальвацияға байланысты. Бірақ соның өзінде енді экстракорпоральды ұрықтандыруды осы өткенде интервью беріп жатты. Біздің орталықта осы жерде Шымкентте жасаған қыз келіншектер, солар айтып жатқанда мысалы 350 мың теңгенің айналасында екі қабат болған адамдар бар. Мысалы 300 мың теңге экстракорпоральды ұрықтандыруға кеткен, 50 мың теңгедей дәріге кеткен. Бірақ ол бәріне бірдей жасалғанмен бәрі бірдей нәтижелі бола бермейді. Сондықтан оны әрбір адамның организмі әртүрлі. Бұдан былай балалы болғысы келетіндер аз шығынды экстракорпоральды ұрықтандыру әдісіне шетел аспай Шымкентте де қол жеткізе алады. Мамандардың сөзіне сенсек, азаматтар дәріге көп шығындалады екен, өйткені препараттар Еуропадан сатып алынады. Қазақстанда осы дәрі дәрмекті шығаруға да мүмкіндік бар, дейді германиялық маман. Біз қазір табиғи экомен айналысып жатырмыз. Аз дәрі беріп, эконың бағасын азайтамыз. Бірақ одан сапа түспейді. Негізгі дәріні сатып алу қымбатқа түседі. Сондықтан Қазақстанда экодан қарағанда дәріні алам деп қалтасынан қағылады. Бірақ неге оны өздеріне шығармасқа? Ғылыми конференцияда мен Германия, Испаниядағы репродуктивті саладағы көптеген жаңалықпен бөлісемін. Ғылым бір орында тұрмайды, сондықтан әрқашан тәжірибе алмасу керек. Жалпы бұл әдіспен әлемде 6 миллионға жуық бала дүниеге келсе, елімізде бұл көрсеткіш 15 мыңнан асады. Еске салайық, ең алғаш эко тәсілмен дүниеге келген ұлыбританиялық қыздың жасы қазір 40-та, ал біздің елімізде туылған нәресте бүгінде 22 жасқа толды. Азиза Мадияр, Мұрат Адинаев, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.